армысыздар мен жанайдар мушин атындағы көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің оқытушысы қажыбай аян төлегенұлымын менің бүгінгі сабағымның тақырыбы әдебиеттану ғылымы туралы түсінік әдебиет теориясының ғылым ретінде зерттейтін мәселелері әдебиет тарихы әдебиет теориясы және әдебиет сыны генезис эволюция және поэтика мәселелері сабағымның смарт мақсаты әдебиет теориясының пән ретіндегі болмысын, эстетикалық ойдың даму кезеңдерін, әдебиет теориясының методологиясын, қазақ әдебиеті ғылымдағы эстетика мен теория мәселелерін, көркем әдебиеттің табиғатын, әдебиет тарихын зерттеу бағыттары мен жолдарын, историография, библиография, текстология және әдебиет сынының теориялық, практикалық ерекшеліктерін, мәселелерін, заңдылықтарын, даму сипатын және қағидаларын студенттерге ұғындыру. Осы мақсатты жүзеге орындау үшін ең алдымен әдебиет сөзінің этимологиясына, тарихына тоқталғанымыз дұрыс. Әдебиет араб сөзі, адабиет деген сөзден алынады, сөз үлгілі сөз деген мағынаны білдіреді. Әдебиет өнердің негізгі түрлерінің бірі. Қазақ әдебиеттану ғылымында 20-шы ғасырдың 20-шы жылдардан бері литература, яғни латынша литера, әріп, жазып сызу, жазылған деген сөздерінен алынған терминінің эквивалент баламасы ретінде қолданылып келеді. Ахмет Байтұрсынов өзінің әйгілі әдебиет танытқышында әдебиетке нәрсенің жайын, күйін, түрін, түсін, ісін сөзбен келістіріп айту өнері. Бұл сөз өнері болады. Қазақша асыл сөз, арабша әдебиет, еуропаша литература деген анықтама береді. Ескерте кететін бір жайт, Еуропада литература термині кітап басу ісі өркендеген 18-ші ғасырдан бергі кезеңде ғана айтыла бастаған. Қазіргі уақытта әдебиет терминінің қолдану аясы өте кең. Жалпы жазба мәдениет туындыларына қатысты да айтыла береді. Мәселен, ғылыми әдебиет дейміз, техникалық әдебиет, анықтама әдебиет деген сияқты. Дегенмен әдебиеттің сөз өнері, көркем сөз ретіндегі мағынасы басымырақ. Сөз адамның ой сезімін жеткізудегі бірден бір күшті құрал. Сондықтан көркем ойлау жүйесі шексіз бай. Сөз өнерінің көркем әдебиеттің үлкен қоғамдық мәні оның танымдық күші мен өмір шындығын, қоғамдық құбылыстардың терең сырын, қайшылығын ашып беретін көркемдік қуаттылығынан туады. Әдебиетте шыншылдық пен көркемдік шеберлік, эстетикалық әсерлілік біте қайнасып, біріккен сипат танытады. Әдебиеттің шыншылдығы мен көркемдігі артқан сайын оның тәрбиелік, өнегелік мәні де күшейе түседі. Көркем әдебиеттің бастау көзі халықтың сонау ерте дәуірлерде шығарған өлең жырлары, мақал мәтелдері, нақыл сөздері, аңыз ертегілері. Халықтық ауыз әдебиетінің таңдаулы туындылары, озық дәстүрлері кәсіби жазба әдебиетті қалыптасып, өркендегенде өзінің құнын жоймайды. Бұған қазақтың халықтық жыр дастандарының, терме толғауларының бүгінде көпшілік қажетіне жарап, ел игілігіне айналып отырғаны айқын дәлел. Көркем әдебиеттің өсіп-өркендеуі тарихи процесс. Қоғамның дамуына, халықтық мүддесіне, тілек талаптарына сай әдебиетте өзгеріп, трансформацияланып отырады. Әдебиет қоғамдық ой-сананың басқа салаларымен де сабақтасып, халықтың дүние танымы, адамгершілік моральдық ұғым түсініктері, көзқарасы, наным-сенімі, эстетикалық түсінік сезімдері бәрі бір-бірімен қалайда жалғасып жатады. Сонымен бірге әдебиеттің дамуы тарихи әдеби процесс сөз өнерінің өз заңдылықтарымен саяси ой-пікірлердің өріс алуы, халыққа білім беру, ағарту ісінің, баспасөздің өсу дәрежесі, ұлттық поэзиялық дәстүрлер мен халықтың көркемдік ойлау, сөз қолдану, тіл ұстарту ерекшеліктерімен тығыз байланыста болады. Қазақтың ақындық поэзиясы ерте замандарда ауыз әдебиеті дәстүрлерімен тығыз байланысты қалыптасып, кейін жазба әдебиет дамыған дәуірде жаңаша сипатқа, қасиетке ие болды. Ақындық поэзия немесе жыршы ақындар поэзиясы дегеніміз қазақ уақыт ғасырдан ғасырға ұласып, өсіп өркендеп келе жатқан келген және ауыз әдебиеті дәстүрлері негізінде ірі жырау, жыршы, төкпе ақын импровизаторлар тұлғасы әбден дараланып шыққан дәуірі. Өлең жырларды, дастандарды ауызша айтып шығарып, таратқан жүздеген жырау, жыршылар, импровизатор ақындар қазақтың ауыз әдебиеті дәстүрлеріндегі ақындық поэзиясын, әдебиетін жасаушылар, дамытушылар. Осы ақындық поэзияның кейінгі кездерде жазба әдебиетіне жалғастығы болды десек,
біз жыршы ақындар деп атап бөлікше топқа бөліп отырған сөз зергерлері де жазба әдебиеттің өкілдері болып табылатын жазба ақындардың үлгі өнегесі бейнелеу тәсілдерін мүлде жатсынбайтынын өз ыңғайларына қарай икемдеп ауыз әдебиеті поэтикасына сәйкес пайдаланып келгенін көреміз. Жазба әдебиетінің қазақ топырағында жаңаша үлгіде өркендеп кемеліне келген тұсы Абайдың әдеби творчествосы. Абайдың көркемдік дәстүрлері 20-шы ғасырдың бас кезінде қазақ әдебиетінде Шәкәрім Құдайбердіұлы, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Мағжан Жұмабаевтардың шығармашылығында жалғасты. Қазақ әдебиетінде поэзия, көркем проза, драматургия қатар өрістеп, жазба әдебиетіне көптеген жаңа жанрлық түрлер, үлгілер қалыптасып дамып келеді. Бұларға қоса публицистика, яғни көсем сөз, көркем аударма, компаративистика, әдеби сынды қанат жайып, әдеби процестің ауқымын кеңейе түсті. Енді осы жерден туындайтын әдебиет деген сөздің баламалығына, тарихына, генезисіне, этимологиясына тоқталып, осы әдебиетті зерттейтін ғылым, әдебиеттану ғылым дегеніміз не? Осыған тоқталып кетсек. Әдебиеттану сөз өнерін зерттейтін ғылым. Бұл ғылымға беташар тәрізді әдебиеттің табиғатына тән ең бір қарапайым қағидалар, ілкі түсініктер, әдебиеттануға кіріспе деп аталатын арнаулы пән арқылы талданып тексеріледі. Одан арғы күрделі мәселелердің бәрі әдебиеттанудың өзге салаларының үлесіне қалады. Ал әдебиет туралы ғылым негізінен мынадай үш түрлі ғылыми салаға бөлінеді. Оның біріншісі әдебиет теориясы, екіншісі әдебиет тарихы, және үшіншісі әдебиет сыны. Енді осылардың әрқайсысына жеке-жеке тоқталып өтсек. Сонымен әдебиет теориясы. Әдебиет теориясы көркем әдебиеттің болмысы мен бітімін, әдеби шығарманың сыры мен сипатын, әдеби дамуының мағынасы мен мәнін байыптайды. Әдебиеттің өзіне тән ерекшелігін, оның қоғамдық қызметін, көркем шығарманы талдаудың принциптері мен методикасын, әдеби жанрлар мен оның түрлерін, өлең жүйелерін, тіл және стиль, әдеби ағым мен көркемдік әдіс мәселелерін түп-түгел тек әдебиет теориясынан ғана танып білуге болады. Әдебиет теориясы әдеби шығармашылықтың табиғаты мен қоғамдық функциясын зерттейтін және оны талдаудың методологиясы мен методикасын айқындайтын әдебиет жөніндегі ғылымның негізгі салаларының бірі. Академик Зейнолла Қабдоловтың айтуынша, кез келген көркем шығарманың байыбына бару үшін 5 түрлі нақты сауалға жауап іздеп табу керек. Ол сұрақтардың біріншісі: қандай оқиға болды? Екіншісі: қалайша болды? Үшіншісі: кімдердің басында болды? Төртіншісі: болған оқиға қалай баяндалған? Соңғы бесінші сұрақ: ол оқиға автордың көзқарасы қандай? Бірінші сұраққа жауап беру арқылы шығарманың тақырыбы мен идеясы сөз етеді. Екінші сұраққа жауап беру арқылы шығарманың сюжеті мен композициясы сөз етеді. Үшінші сұраққа жауап беру арқылы шығармадағы тип және характер жайын сөз етеді. Төртінші сұраққа жауап беру арқылы шығарманың тілі мен суреткердің стилін сөз етеді. Соңғы бесінші сұраққа жауап беру арқылы суреткердің дүниетанымы мен көркемдік әдіс мәселесін сөз етеді. Ал осылардың бәрін тек әдебиет теориясын білген адам сол арқылы өз заманының талабы дәрежесінде өзінің эстетикалық талғамын қалыптастырған адам ғана істей алады. Әдебиет теориясының ережеге айналған эстетикалық қағидалары мен қисындары әдебиет тарихы арқылы табылып, тексеріліп, жүйеленген ұшан теңіз әдеби деректерді терең талдау, пайымдау нәтижесінде қорытылған толғамдар, түйін тұжырымдар. Әдебиет теориясы зерттейтін мәселелер негізінен үш циклдан тұрады. Оның біріншісі – жазушының өмір шындығын образды түрде бейнелеу ерекшеліктері жөнінде ілім. Екіншісі – шығарманың әдеби көркемдік құрылымы жөніндегі ілім. Соңғы үшіншісі – әдеби процесс жөніндегі ілім. Бірінші циклда шығарманың көркемдік образдылығы, эстетикалық идеалы, дүниетаным және әдеби творчествоның өзін тұтастайлғанда оның халықтығы, шыншылдығы мен шынайылығы жөніндегі ұғымдар қарастырылады. Екіншіде шығарманың тақырыбы мен идеясы, тип пен характер, сюжет пен композиция, өлең құрылысы, әдеби тіл мен стиль мәселелері қамтылады. Соңғы үшіншіде жалпы көркемдік дамудың тарихтық сипаты, өз дәуірдегі бағыт-бағдары, әдеби ағымдар мен әдістер, жанрлы және жанрлық түрлер талданып тексеріледі. Әдебиет теориясының терминдері функционалдық сипатқа ие. Олар сөз болып отырған түсініктердің нақты ерекшеліктерін ғана ажыратып қоймай, сонымен қатар атқаруға тиіс функцияларды және бұлардың өзге ұғымдармен арақатынасында пайымдайды. Мәселен, әлдебір сюжет мәселесін қарастыра қалса, әдебиет теориясы оның нақты ерекшелігін айқындайды.
мәселен, қиял ғажайып па, жоқ әлде ақиқат шындық па, ішкі психологиялық иірімдерге құрылған ба, әлде сыртқы қимыл қақтығыстардан туған ба, романтикалық па, әлде реалистік пе. Әдебиет теориясы өзіне тән теориялық және тарихи бастаулардың тамырластығын, жалғастығы және заңдылығын байыптайтын ғылым. Ал Веселовскийдің тарихи поэтикасы дәл осы саладағы Аристотельден кейінгі ірі адым. Ахмет Байтұрсыновтың қазақ топырағында туып өзіне қалыптасқан әдеби терминдер мен қисын қағидаларға қосқан айрықша үлесін де осы тұрғыдан танып бағалаған жөн. Әдебиет теориясының ереже секілденген эстетикалық қағидалары мен қисындары әншейін ойдан туа салған нәрсе емес. Әдебиет тарих арқылы табылып, тексеріліп, жүйеленген ұшаң теңіз нақты әдеби деректерді терең талдау пайымдау нәтижесінде қорытылған толғамдар, түйін тұжырымдар болып табылады. Қазақ әдебиеттану ғылымында жоғарыда сөз болған еңбек теориясы, әдебиет теориясы туралы толымды еңбек жазудың тарихы Алаш көсемі Ахмет Байтұрсыновтан басталады. Академик Рымғали Нұрғали бұл жөнінде былай дейді. Ахмет Байтұрсыновтың ғылыми теоретиктік эстетик сыншы тұлғасын айқындап беретін күрделі толымды жаңашыл туындысы Ташкентте 1926 жылы әдебиет танытқыш, яғни теория словесности деген атпен басылған. Араға 2-3 жыл салып, авторы ұсталып кеткен соң бұл еңбек көпшілік арасына мол тарап үлгермеді. Бірақ қазақтың ұлттық әдебиет танудың ғылыми негізі, методологиялық арналары, басты-басты терминдер мен категориялары түп-түгел осы кітапта қалыптастырылған. Осы кітап арқылы Ахмет Байтұрсынов қазақ әдебиеттану ғылымында әдебиет теориясының негізін салушы деген атқа ие болған тұлға. Ахмет Байтұрсыновтан кейін әдебиет теориясына арнайы қалам тартқан 1938 жылы әдебиет теориясы деген еңбек жазған Қажым Жұмалиев пен 40-шы жылы әдебиет теориясының мәселелері деген кітап жазған Есмағамбет Ысмайыловтар болатын. Ахмет Байтұрсыновтың еңбегі кейінгілерге қарағанда өзінің әдебиет мәселелерін түбірлі кейіппен түсіндіре және әрбір ұғымды ұлттық сана мен тіл өрнегі нақышына түсіріп жазуымен ерекшеленеді. Сол үшін де оның еңбегі теория негіздерін қалаған туынды ретінде бағаланады, әрі кейінде қанша еңбектер жазылғанмен Байтұрсынов еңбегі айнымас темір қазық туынды болып қала бермек. Қажым Жұмалиев, Есмағамбет Ысмайылов еңбектері әдебиет танытқышқа қарағанда ұлттық өрнектен гөрі еуропалық, орыстық үлгіге қатты жақындап, терминдері де бірыңғай батыстық үлгімен берілді. Олай болуы да заман талабы еді ғой. 40-шы жылдар кеңестік жүйенің құрсауы күшейіп, социалистік реализм әдісінің монополияға айналған тұсы болатын. Сондықтан соңғы авторлар көркемдік тұғыр ретінде таптық ұстанымдарды алады. Бұл тұрғыдан қарағанда Байтұрсынов кітабы қатты идеялық, қысымсыз еркіндікпен жазылған. Қажым Жұмалиев, Есмағамбет Ысмайылов кітаптарынан кейін әдебиет теориясы туралы жазылған іргелі еңбек академик Зейнолла Қабдоловтың 1970 жылы жазылған әдебиет теориясының негіздері атты шығармасы. Зейнолла Қабдолов еңбегі өз тұсындағы әдебиеттану ғылымының сұранысын ескеріп, соның қажетіне жараған жақсы еңбек болып шықты. Еңбекте негізгі әдеби терминдер одан әрі ұштала түсті, әрі түбегейлі түрде орнықты деуге болады. Әрине ғалым өз әдеби тұжырымдарында әдебиеттің таптығы, әдебиеттің партиялығы немесе социалистік реализм сияқты терминдерді айналып өте алған жоқ. Қайта оларды негіз етіп алуға мәжбүр болды. Соған қарамастан өз еңбегінде ұлттық әдебиеттің үздік үлгілерін насихаттай алуға жол таба білді. 1998 жылы академик Зәке Ахметов пен филология ғылымдарының кандидаты Тұрдығұл Шамбаевтардың құрастыруыменен әдебиеттану терминдер сөздігі атты сөздік жарық көрді. Екінші басылым болды. Қазақ әдебиеттану тарихында бұл басылымның орны зор. Сөздікте әдебиет теориясы мәселелерін зерттеу үш бөліктен тұратындығы айтылған. Ал 2005 жылы Қазақ әдебиеті атты энциклопедиялық анықтамалық 2009 жылы Қазақстан жазушылар одағының құрылғанына 75 жыл толуына орай Қазақстан жазушылар атты анықтамалық жарық көрді. Міне, осының бәрі төл әдебиеттану ғылымына қосылған қомақты үлестер болып есептелінеді. Келесі ғылым саласы әдебиет тарихы. Әдебиет тарихы жеке алғанда бір елде, жалпы алғанда бүкіл дүйім адам баласының тарихында көркем әдебиеттің қалай пайда болғанын, қайтып қалыптасқанын, қандай жолдармен дамығанын зерттейді. Қай халықтың болсын, атам замандағы сәбилік шағында жазуы сызуы жоқ кезеңінің өзінде ауыз әдебиет өрбігені, одан ілгерілей келе жазба әдебиеті туып дамығаны мәлім.
әр халықтың осындай көркемдік даму сапарын саралайтын да, сын көзімен сұрыптап сарапқа салатын да әдебиеттің тарихы. Сонымен қатар, бұл ғылым әр дәуірдің әдеби нұсқасына тарихи тұрғыдан қарап, оның сапасын солтүстің сана сатысына, ой өрісіне байланыстыра тексереді. Олай етпей, ауыз әдебиетінің нұсқалары болсын, жеке жазушылар творчествосы болсын, әділ бағаланып, әдеби дамудағы өзіне лайық орнын алуы мүмкін емес. Әдебиет тарихын зерттеушілерге ең басты талап дәл осы тұрғыдан қойылады. Әдебиет тарихы әрбір ұлт әдебиетінің тарихын қарастырады. Яғни оның қашан, қайтып пайда болғандығын, өсіп-өркендеу жолдарын, қандай тарихи қоғамдық оқиғалардың әдебиет ағымына әсер еткенін, әдебиет тарихын кезеңдерге бөліп, әр кезеңнің өзіндік ерекшеліктерін анықтап түсіндіреді. Әдебиет тарихы ұлттық тарихымен қабаттас, сонымен желілес қатар жүреді. Сөйтіп өзінің әр кезеңінде қоғамдық ішкі сыртқы толқулар мен қозғалыстарды қамтиды. Қазақ әдебиет тарихын зерделеу туралы айтқанда, кезінде қазіргі әл-фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Қазақ әдебиеті кафедрасының меңгерушісі болған марқұм профессор Бейсенбай Кенжебаевты атап кету керек. Ғалым 60-70 жылдары осы бағытта ірі ғылыми мектеп құра білген. Сол 60 жылдарға дейін Қазақ әдебиет тарихы Бұқар жыраудан, жазба әдебиет үлгілері Абайдан басталып жүрді. Одан арғы қазақ әдебиеті тарихы болмағандай болады, немесе көзге ілінбеді. Осы қасан түсініктің көбесін сөккен профессор Кенжебаевтың ғылыми мектебі болды. Атап айтқанда, Бейсенбай Кенжебаев шәкірті Мұхтар Мағауиннің 15-18 ғасырларда жасаған қазақ ақын жыраулары, Мырзатай Жолдасбековтің архонесі ескерткіштерін қарастырған көне түркі әдеби ескерткіштері және олардың қазақ әдебиетіне қатынасы, Алма Қыраубаеваның Қысас Рабғузи мен Махаббат Мұхаббатнаманың идеялық көркемдік ерекшеліктері атты еңбектерін атауға болады. Көне әдебиетті қарастыруға үрдісінің ғылымдағы мұз шарқыш кемедей жолашыры ертедегі әдебиет нұсқалары атты еңбек болған. Қазақ әдебиеті тарихына қатысты мәселелер өте көп. Ең ақыры, ежелгі дүниені айтпағанда, кеше ғана көз алдымызда өткен 20-шы ғасыр әдебиеті, соның ішінде әрине кеңестік дәуір әдебиеті туралы бірыңғай зерттеліп, орныққан ғылыми тұжырымдар әлі де жеткіліксіз. Сонымен бірге, әдебиет тарихын жүйелеу туралы профессор Мекемтас Мырзахметұлының де бірқатар ой-пікірлері айтып жүр. Мәселен, ол 18-19 ғасыр әдебиетін отаршылық дәуірдегі әдебиет, ал 20-шы ғасыр басындағы әдебиетті ояну дәуіріндегі әдебиет деп атауды, соның ішінде отаршылдық дәуірдегі әдебиетті үш кезеңге бөліп қарауды ұсынады. Яғни, бірінші кезең хандық вассалдық билік кезеңіндегі әдебиет, бұл 1731-1822 жылға дейінгі аралықты қамтиды. Екіншісі, аға сұлтандық билік кезеңіндегі әдебиет, яғни 1822-1867 жылдар аралығын қамтыса, соңғы үшінші кезеңі болыстық ел билеу жүйесі кезеңіндегі әдебиет, 1867-1917 жылдар аралығын қамтиды. Осылайша Мекемтас Мырзахметұлы осындай бөлек жіктемені ұсынады. Әдебиет тарихына қатысты әл-фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Қазақ әдебиеті тарихы және сыны кафедрасының ұжымы Қазақ әдебиетінің қысқаша тарихы атты екі томдық еңбек шығарды. Мұндағы бір ерекшелік Қазақ әдебиеті тарихын қазіргіден де тереңдетіп, біздің дәуірімізге дейінгі 13-12 ғасырға дейін апарушылық. Әдебиет тарихы жайында соңғы кезде Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты 10 томдық іргелі еңбек құрастырып шығарды. Келесі ғылым саласы әдебиет сыны. Әдебиет сыны әрқашан дәл өз тұсындағы әдебиеттің тірі процесіне белсене араласып, нақты әдеби туындыны жан-жақты талдау, оның идеялық көркемдік құнын белгілеу, өз кезінің эстетикасы үшін мәні мен маңызын анықтау арқылы бір жағынан жазушыға жазғандарының бағалы қасиеттерін, ерекшеліктері мен кемшіліктерін көрсетіп жатса, оның творчестволық өсуіне тікелей қолғабыс жасаса, екінші жағынан оқырманды оқығандардың байыбына барып, оны жете түсініп, дұрыс бағалауға баулиды. Бұл ретте сыншыны жазушы мен оқырманның екеуіне ортақ ара дәнекер десе де болар еді. Бірақ бұл аз. Сыншы қалың оқырманның өскелең талабы мен толғамының жаршысы, әдеби құбылысты жалпы мемлекеттік мүдде тұрғысынан пайымдайтын қоғамдық ой-пікірдің озғын өкілі. Олай болса, жалпы әдебиетті дамытудағы сыншының күші, жазушыға тигізер сынның ықпалы, тегеуріні, оның оқырманға тигізер әсеріне қалың көпшіліктің көркемдік талғамын қалыптастыруына тығыз байланысты. Сын тек жазушы ғана емес, оқырман үшін де жазылады. Оның көркем шығармаға қосалқы комментарий емес, өз алдына жеке шығарма болып табылатын да сондықтан.
әдеби сынның іске асатын түрі әдеби шығарманы көркемдік идеялық тұрғыдан талдау. Ол оңай жұмыс емес. Ол сыншының бар интеллектуалдық өрісі, күш-қуаты білінетін түс. Ахмет Байтұрсынов сынның не екенін және оның ішкі механизмін тарқатып айтып берсе, біз енді оны ары қарай қозғамай, әдебиет сынның керегі бар жоғы туралы айтып кетпекпіз. Бұл мәселе жөнінде Есин деген ғалым біраз ізденіске түседі. Оның бұл төңірекке қысқа, жаңағы қысқа тұжырымы мынадай. Мысалы, Михаил Байхтин деген ғалым шығарманы талдауды екі жақтың диалогы, әңгіме сұхбаты деп қарайды. Ол екі жақ автор һәм оның оқитындар, талдайтындар. Бахтиннің айтуынша, шығарманы зерттеу объектісі етуге келмейді. Өйткені екі тараптық әлгі диалог тоқтаусыз ұрпақтан ұрпаққа ауысып жалғаса береді. Демек, бір шығарма туралы түйінді бір пікір айту мүмкін емес дегенге саяды. Анығында Бахтин бұл жерде қателеседі. Бұлай деп айту жалпы әдебиеттану ғылымына терістеу келеді. Көркем шығармада таза мәтін һәм эмоция бар. Оның осы екі қырын бірдей қамтып қарағанда әдеби талдау дұрыс болады. Әдебиеттануды біреулер ғылым емес, өйткені әдеби шығарманың интуитивті түрде ғана танып, қабылдауға болады дейді. Өйткені әдеби бейне образ зерттеуге, әдіске салуға көнетін нәрсе емес дейді. Біреулер көркем шығарманы зерттеуді математика сияқты ғылым еткісі де екеледі. Мысалы үшін структурализмнің өкілдері. Бұл екі бағытқа да Бушмен деген ғалым орнықты дұрыс жауап береді. Оның айтуынша, интуитивті пікірдегі ғалымдардың қателігі олар әдебиет пен әдебиеттануды шатастырған. Өйткені ғылыми ойлау мен әдеби көркем ойлау бір нәрсе емес. Екіншілердің қатесі ғылыми әдістің көркем образды сарқып түсіндіріп бере алмайтынын аңдамауы. Егер олай болса, өнер дегеннің қажеті де болмас еді. Ғылым бізге тек өнерді, терминдер, ережелер арқылы түсінуді оңайлатады, жәрдем береді. Ғылыми тұжырымдар көркем шығарманың көшірмесі емес. Оны түсінудің әрекеттері ғана. Көркем шығармадағы эмоцияны ешқандай ғылым өзіне көшіре алмайды. Кез келген ғылым түрінің болуының шарты ол ғылыми пәнінде белгілі бір заңдылықтар, жүйелер болуы керек. Әдебиеттануда осы ерекшеліктер бар. Сондықтан ол арнайы бір ғылым саласы бола алады. Яғни, бұл көркем шығарманы ішкі болмысы мен сыртқы қалпын тексеріп сынау деген бар, әрі соны солай істеуге болады деген сөз. Әдебиеттануда да анализ, синтез деген әдістер бар. Анализ бұл жалпы нәрсені бөлшектеп, оны ұңғыл-шұңғылын көріп білу. Ал одан соң сол туралы тұжырым жасау бұл синтез болады. Әдебиет сыны туралы да біраз қомақты еңбектер жазылды. Тұрсынбек Ақышұлының қазақ әдебиет сынының тарихы, Дандай Ысқақұлының әдеби сын тарихы, Дандай Ысқақұлы әдеби сын тарихы еңбегінде тәуелсіздік тұсындағы әдеби процесті егжей-тегжейлі қарастырып, қатты ыждағат танытқан. Әдебиет туралы ғылымның жоғарыда сөз болған негізгі салалардың басқа жанама тараулары да бар. Олар текстология, историография, библиография және эвристика. Текстология әдеби туындылардың текстін, яғни мәтінін зерттеп, танудың принциптері мен методикасын жинақтайтын арнаулы ғылыми пән. Текстология көркем шығарманың тұрақты түпнұсқасын белгілейді, оның автор қолымен жасаған ақтық редакциясын анықтайды. Әр алуан вариантын өзара салыстырады. Әр басылымын автографпен, қолтаңбамен салыстырады. Текстін автор еркінен тыс қысқарған жерлері немесе бөгде қолмен орынсыз өзгертілген тұстары болса, қалпына келтіреді. Түпнұсқаны көшіріп басқандар мен әріп терушілер тарапынан кеткен ең арғысы емле қателері болса, ұқыппен түзеп отырады. Бұл ретте текстологияның ең негізгі өзекті мәселесі екеу. Бірі ғылыми мақсатпен, екіншісі практикалық мақсатпен байланысты. Текстологияның өзі түпнұсқадан транскрипцияға дейін тексеретін текстің туу сыры, автордың о бастағы ой қазығынан ақырғы жөндеуіне дейін зерттейтін текстің тұрақтану тарихы, әр нұсқаның терілуінен бар туындының рет-ретімен түзелуіне дейін бақылайтын текстің басылу түрлері деп аталатын үш ірі бөлімнен құралады. Бұл бөлімдердің қай-қайсысында да көркем әдебиетке деген айта қалғандай әділ көзқарас, асқан жауапкершілік жатады. Мысал ретінде атрибуция деген тарауын алып қарасақ, зерттеушіге тән аса қызық ғылыми әрекеттерді көруге болар еді. Бұл текстологияны қым-қиғаш қиында тарауы. Мұнда автор белгісіз шығармалардың дұрыс бұрыстығы, бүркеншік есім немесе лақап ат дегендердің де кім екенін тексеріледі. Екінші жанама әдісі
саласы историография, немесе тарихнама. Историография әдебиет теориясының, тарихының, сынының ғасырлар бойы тарихи даму туралы деректемелер мен деректер, мәліметтер мен материалдар жинағы. Мұның өзі көбіне бұрынғай ғылыми мақсат үшін керек. Әдебиеттің теориясына, тарихына, не сынына қатысты қандай арнаулы мәселе болсын, оны зерттеудің көлемі мен тереңі, мәні мен маңызы сол мәселенің историографиялық материалының мөлшері мен мазмұнына қарап белгіленеді. Келесі жанама ғылыми саласы библиография. Библиография көркем әдебиеттің өзіне және әдебиет туралы ғылымға байланысты көрсеткіштер мен анықтамалықтар, шолулар мен сілтемелер жиынтығы. Бұл да көбіне ғылыми мақсат үшін керек. Әдебиет пен әдебиеттану тарапындағы қандай арнаулы зерттеулер болсын, оған қажет нақты материалдардың, текстер мен тексерулердің, сын мақалалар мен зерттеу еңбектердің бәрін библиографиялық көрсеткіштер мен анықтамалар арқылы іздеп тауы пайдалануға болады. Соңғы ғылыми саласы, жанама ғылыми саласы эвристика, яғни әдебиеттанудағы әр түрлі ғылыми ізденістердің жиынтығы. Олар бір шығарманың авторын табу, жазылған хаттың иесін, датасын анықтау, өмірбаяндық зерттеу жүргізу, прототиптерді іздеу, тағысын тағы көптеген мәселелерді қамтиды. Әдебиеттанудың зерттеу тәсілдері философия, логика, эстетика, психология сияқты ғылымдармен ұштасады, ортақ синергетикалық байланысқа түседі. Әдебиеттану ғылымы бірақ халықтың әдебиетін зерттемейді. Бұл жалпылық мәні бар ғылым. Әдебиеттану бүгінгі таңда ғылымның басқа салаларымен қоян-қолтық араласып отыр. Сол ғылым ғалымдар тапқан, енді ғана қол жеткен жаңалықтарды әдебиетшілер өздерінің зерттеу жұмыстарына творчестволық пайдалануды мұрат тұтады. Қазіргі таңда өлең құрылысын, өлеңдегі гармония, ритм, ырғақ мәселелеріне, кибернетика, математика араласа бастады. Ассонанс, аллитерация, түрлі дыбыстық қайталауларды музыка заңымен байланыста қарауға болады. Тереңдей тану бір арна болса, басқа ғылымдармен тоғыса даму тенденциясы да және бар. Енді, құрметті студенттер қауымы, сабағымыздың аяғында мен өзімнің дәстүрлі тапсырмаларымды, яғни теориялық сабаққа қатысты арналған әдістемелік нұсқауды сіздерге түсіндіріп кетуді рұқсат етіңіздер. Теориялық сабақ тақырыбы әдебиет туралы ғылым және оның салалары дедік. Сабақтың қысқаша мақсаты әдебиеттану ғылымы туралы түсінік, негізгі және жанама салаларын таныту, әдебиеттанудың ғылым ретінде дамуының алғышарттарын айқындау. Осыған орай құрылған сабақ жоспарын айтсақ, әдебиет туралы ғылым, әдебиеттану ғылымының негізгі салалары, әдебиеттану ғылымының жанама салалары. Енді осыдан туындайтын сіздерге қойылатын бақылау сұрақтары. Сөйтіп, әдебиет термині қай тілден шыққан және қандай мағына береді? Екінші сұрақ, әдебиеттің қандай салалары бар? Үшінші сауалымыз, негізгі сала дегеніміз не? Төртінші сұрағымыз, жанама сала дегеніміз не? Бесінші сұрағымыз, нақты суреткерде тән қасиеттер қандай болу керек? Және соңғы алтыншы сұрағымыз, эстетика дегеніміз не? Сабақтың барысында қойылатын мына өздеріңізге қажетті глоссарий, яғни сөздік, тіз аурусымыз бар. Сызбалар, тапсырмалар мен ситуацияларға байланысты. Өнер түрлерін жинақтап, олардың ерекшелігін анықтаңыздар. Екінші сұрақ, әдебиет қандай ғылым салаларымен байланысты? Осыған байланысты сіздерге қойылатын кішігірім блиц тестіміз бар. Міне осыны орындауға уақыт береміз. Негізгі және қосымша әдебиеттер. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.